Тараз қаласы, 24 маусым, 2020 жыл. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университеті базасындағы ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күні. Дулати университеті базасындағы ұлттық бірыңғай тестілеу 24 маусым мен 5 шілде аралығында өтеді. Тестілеуге жалпы 2867 талапкер өтініш білдірді, және олар 11 лекпен тапсырады. ОБТ тапсыру үшін 14 аудитория толықтай жөндеуден өткізілді. Барлық аудитория санитарлық нормаларға сай келетіндей дайындалды. Тест барысын бақылайтын және онлайн трансляцияны қамтамасыз ететін бейне камералар орнатылған. Аудиториялар қосымша желдеткішпен қамтамасыз етілген. Бұл ОБТ алғаш рет жаңа жағдайда өтіп жатыр. Түлектер карантиннің қатал талаптарын міндетті түрде сақтауы керек. Санитарлық талаптарды сақтау мақсатында университет қажетті эпидемиялық құрал-жабдықтармен толық қамтылған. ОБТ тапсыру пунктінде дезинфекция туннельдері орнатылып, тепловизорлер, антисептиктер, санитайзерлер алынып, қажетті деңгейде респираторлар және маскалар таратылатын болады. Мемлекеттік комиссияның негізгі мақсаты тест тапсыратын оқушылардың денсаулығын сақтауды қамтамасыз ету. Барлық талапкерлерге жауапты сыннан абыроймен өтуге тілектеспіз.